хур еркек деген нәрсе жоқ, бірақ әйел кісі ол жақта бірнеше еркектермен болады деген түсінік жоқ та ол жерде. Өзінің күйеуімен немесе осы дүниеде бірге болған немесе ол жақта бірге болатын күйеуімен бірге болады дейді. Міне осымен ол бақытты болады әйел кісі. Ер адам да осымен бақытты болады. Біз ер мен әйелдің тепе-теңдігін бұл нәрсемен өлшемеуіміз керек. Бұл нәрсені мысал ретінде біз келтіре алмаймыз. Шынын айтқанда әйел әйел жолымен жүру керек, еркек еркек жолымен. Ол әйел, ол әйел. Еркек еркек, екеуі тең нәрсе емес те ол. Екеуі бір нәрсе емес. Адам заты ретінде, адам заты ретінде екеуі бір, бірақ табиғат жағынан екеуі екі бөлек нәрсе. Жынысы екі бөлек нәрсе. Жалпы біздің ханафи мазхабында төрт түліктен құрбандық шалынады. Ол түйе, сиыр, қарамал және ешкі мен қой. Міне осы түйе 5 жасқа толған түйе болу керек, қарамал 2 жасқа толған болу керек, сиыр не қой мен ешкі 1 жасқа толған болу керек деп айтылады. Ал енді бұдан басқа құстарды, басқа жануарларды құрбандыққа шалуға болмайды деген осындай үкім бар. Кейбір ғалымдардың сол құстарды да құрбандыққа шалса болады деген пікірлері бар. Бірақ біз жаңа төрт түлікке тоқталамыз. Егер сол түйе, қарамал, қой, ешкі болмаса, демек оның мойнынан түседі құрбандық шалу. Мынау Абдулла ибн Аббас жеті аспан, жеті жерді жаратқан Алла Тағала деп жатыр. Бұны қалай түсінеміз дегенде, ол ғалым, сахаба кісі, ол кісі айтқан, біздің жер сияқты басқа да жер бар дейді. Біздің сол пайғамбарымыз сияқты, ол жерде өзінің пайғамбары бар. Біздің адам атасы сияқты, ол жердің де өзінің адам атасы бар. Біздің Ибрахим, Яхия, Иса пайғамбарлар сияқты, оларда да тура сондай пайғамбарлары бар деген осындай бір сөзді айтады. Енді ол сондықтан сол кісінің сөзіне сүйене отырып болу мүмкін деп айта аламыз. Кім Аллаға шүкір етпесе, ол Аллаға құл болмайды. Аллаға құл болмайды. Ол құлшылықтан шығады. Міне сондықтан ол Алла Тағала міндеттемейді, жалпы соған шақырады. Алла Тағалаға осы әрбір ақылы бар адам, әрбір Аллаға сенген адам осы берген нығметке шүкір ете білу керек. Бұл енді шүкірлік, құлшылық болып саналады. Және адам баласын тәрбиелеу үшін, адам баласы сол тура жолда жүру үшін, ол шектен шықпау үшін оған ғибадаттарды парыз етті. Мысалы, намаз оқуға бұйырды, ораза ұстауға және Алла Тағаланың берген байлығымен бөлісуге, зекет беруге және қажылық жасауға, ілім үйренуге, басқа-басқа осындай ізгі істерді Алла Тағала бұйырды. Бұл бұйрықтардың бәрі кімге пайда? Ол адам баласының өзіне пайда. Алла ол пенделерге әділетсіздік жасаушы емес, пенделерге зұлымдықты қаламайды дейді. Негізі зұлымдықты жасап жатқан біз өзіміз, бір-бірімізге жасап жатырмыз. Ол зұлымдық қайдан туындап жатыр? Сол Аллаға, Алланы ұмытып, Алланы танымай, Алла Тағаланың бұйырған істеріне біз амал етпегенімізден. Алла Тағала нақақ адам кісі өлтіруге бұйырмайды. Оны үлкен күнә деп санайды. Ал енді бұл жерде не үшін араласпайды Алла Тағала? Бұл адам баласының өзінің несі қалауы. Енді Алла Тағала бұл нәрселерге араласып, оны зұлымдық жасадың деп, ол зұлымдықты сол осы дүниеде жазалап,
немесе сен жақсы істеп жатсың деп осы жерде марапаттау, бұл дүниенің заңдылығына жатпайды. Бұл ақыреттің заңдылығына жатады. Ал енді ақыреттесе, бәрі әділетті жолмен жүреді.